Қонаевта 70-ден аса жас сарбаздың несиесін өтеу мерзімі уақытша тоқтатылады. Олар отан алдындағы борышын өтеу мерзімінде екінші деңгейдегі банктерден алған қарыздарын төлемейді. Яғни кредиттік демалыс алады. Бұл бастама қаржы ұйымдарына өз тиімділігін көрсетіп отыр. Әскер қатарына келген жас сарбаздың екінші деңгейлі банктерден алған несиелері бар болса, ата-аналарына ауыртпалық түсірері анық. Сондықтан Қорғаныс министрлігінің мерзімді әскери қызмет өтеу кезеңінде несиелік демалыс беру бастамасы қоғамнан қолдау тауып отыр. Сәйкесінше Қонаев гарнизонының инженерлік-саперлік бригадасының 580-12 әскери бөліміндегі 70-ден аса сарбаз осы жобаның игілігін көрді. Согласно меморандума декабря 2022 года 2022 жылғы желтоқсанда Қазақстан Республикасы Қорғаныс министрлігі мен қаржылық реттеу агенттігі арасында әскерге шақырылғандардың қызмет өткеру кезеңіне несиелік қарыздарын тоқтату туралы қол қойылды. Мәселен, қазір несиелік қарызы бар әскерге шақырылғандармен әңгіме жүргізіп жатырмыз. Заң жобасында негізгі борыш пен сыйақы төлемдерін әскери қызмет кезеңінде және ол аяқталғаннан 60 күнге дейін кейінге шегеру көзделген. Бұл несиелік демалыстың басты мәні сарбаздарға армия сапында өз борыштарын алаңсыз өтеуге жайлы жағдай тудыру. Сондықтан бұл шешімнің жүзеге асуын қаржылық институттарда қолдайды. Саламатсыз ба, әйгерім? Майор Сейдалиев. Өткен жолы өзіңізбен хабарласқан болатынмын. Сарбаздардың өтелмеген несиелік төлемдерін уақытша тоқтату бойынша міне құжаттар тізімдемесі, барлығы 70 әскери қызметшінікі. Рахмет. Бәрін қарастырамыз. Айта кетсек, сарбаздарға арналған мерзімді несиелік демалыс бағдарламасы әр тараптан қолдау тапты. Бұл шешімнің әлеуметтік маңыздылығы зор. Сондықтан банк өкілдері мен ата-аналарда бұл механизмнің өздеріне тиімді екенін айтады. Мен Қорғаныс министрлігіне және барлық әскери қолбасшыларға алғыс айтқым келеді. Менің ұлым несие мерзімі кешеуілдеген үшін өз міндетін ойдағыдай өтеп жатыр. Мен барлықтарыңызға үлкен алғыс айтамын. Менің ұлым айтулы отан қорғаушы болады деп сенемін. Өйткені Қазақстан біздің отанымыз. Несиелік демалыс әскери қызметшілерге қаржылық мәселелерді оңтайлы шешудің ұтымды жолы. Осы қолдау шарасы негізінде сарбаздар өз еліне адал қызмет етуге мүмкіндік алады. Нәтижесінде қарулы күштердің де жауынгерлік әлеуеті арта түседі, дейді мамандар. Құрманжан Қасымжанұлы, Қонаев гарнизонының ақпараттық қолдауымен Жетісу телеарнасы.